Германияның батысындағы Гейдельберг қаласында белгісіз біреу жеке көлігімен бір топ жүргіншіні қағып өткен. Соңғы мәліметтерге қарағанда оқиғадан бір адам қаза тауып, екеуі жарақат алған. Германиядағы меншікті тілшіміз Шолпан Найманбаеваның айтуынша, апаттан кейін жүргізуші қолына суық қаруын алып, оқиға орнынан сытылып кетпек болған. Алайда арам ойы іске аспады. Тәртіп сақшылары оның ізіне түсіп, тұтқындамақ болған. Қарсылық көрсеткен қылмыскер өз еркімен берілмегендіктен полиция оқ атуға мәжбүр болды. Ауыр жараланып, қолға түскен қаскөй ауруханаға жеткізілді. Белгілі болғаны, ол 35 жастағы Германия азаматы. Әзірге оның мұндай әрекетке не мақсатпен барғаны белгісіз. Полиция істің мән-жайын анықтауға кірісті. Айтуларынша, оқиғаны лаңкестік әрекет деп атауға әлі ешқандай негіз жоқ. Біз әзірге оның бұл әрекетті қандай мақсатта жасағанын білмейміз. Полиция оғынан ауыр жарақат алғандықтан қазір ол дәрігерлердің жіті бақылауында. Арнайы мамандар көліктен саусақ таңбаларын алып оқиғаның мән-жайын анықтауға тырысып жатыр.